Маңғыстауда ауыз су, электр энергиясы мен газ мәселесі әлі күнге дейін ақсап тұр. Өңірге сапармен барған энергетика вице-министрі Ерлан Ақкенженовке тұрғындар осындай шағым жеткізді. Облыс халқымен үкімет адамы кездесуге келет деген естіген жұрт арыз талапты әбден пысықтап келіпті. Олар жоғарыда аталған үш мәселені бір жақты етуді сұрайды. Жасұлан Мұқан тақырыпты толық тарқатып кетеді. Тіршілік нәрінен таршылық көріп жарық пен жылудың жайын күнде жырғылатын жұрт өңірдегі маяк кәсіпорнын толық жөндеуді мемлекет өз мойнына алу қажет деді. Сондай ақ жыл басынан бері көгілдір отын бағасының үш рет көтерілуін негізсіз деп есептейтін халық Маңғыстаудағы осы үш мәселені тез шешуді талап етіп отыр. Әр аудан мен қаладан келген белсенділер вице-министрге электр энергиясы мен газ беретін алып сатар мекемелерді нарықтан алып тастауды да ұсынды. Энергия комбинаттың былығын бүгешігесіне дейін зерттеген тұрғындар тіпті мәселені шешудің жолдарында тайға таңба басқандай айтып берді. Жылда тариф көтеріледі. Алдыңғы жылы екі рет тариф көтерілді. Сол тарифтің үстінен қосылған бағасы газдың бағасы жеп қоя түсінің. Сол үшін модернизацияға да жаңартуға да ақшамыз жоқ. Біздің Маңғыстауға осы газдың төмендесе бағасы маяктың несі проблемасы кішкене шешіледі. Ал энергокомбинаттың газды сатып алатын мекемесі Қазтрансгаз аймақ. Кәсіпорын жылына 20 миллиард текше метр көгілдір отын тұтынады. Яғни 55 миллиард теңге тек газға жұмсалады деген сөз. Маяк мекемесі мына уполномоченный орган деп уәкілетті орган бекіткен тарифқа сәйкес сатып аламыз. Ол уәкілетті орган бекітетін бірден бір мекеме осы жерде отыр, міне энергетика министрлігі. Олар шекті бағаны бекітеді, одан кейінгі тасымалдау бар, жеткізу бар, жабдықтау бар, оны бекітетін мына ұлттық экономика министрлігіне қарасты комитет по регулировке монополий дейді, солар бекітеді. Яғни энергия ресурстарды өндіруге кететін шығындардың тарифін энергетика министрлігі бекітеді. Ал маяк өндіретін жарық, жылу, электр энергиясы халыққа жеткенше ортадан пайда көздейтін 3-4 мекеме бар. Соның салдарынан көпшілік бұл қызметтерді қымбат қалуға мәжбүр. Кездесуге келген тұрғындар тариф мәселесі реттелмесе, кәсіпорындағы мәселе шешімін таппайды деді. Сіздерден сұрап отырғаны, маякқа үкімет 100% мойнын ремонтын алсын да жасасын, халықтың қалтасына түспесін. Яғни қыста жылуға, жазда ауыз су мен тоқ көзіне жармайтын Маңғыстаудың халқы осы үш сауалға қатысты барлық дәлел мен дәйекті вице-министрдің алдына әкеліп берді. Заңсыздық пен жемқорлықтың құрбанына айналған бұл салаларға бақылау болмаса, облыс жұртшылығы сол шырылдаған күйі қала бермек. Сондықтан ведомство өкілі елден жинаған ақпаратты үкімет үйіне жеткізуге уәде берді. Бір турбинаның ремонт істеді, тағы да қаражат бөлінеді. Қазір Маңғыстау облысында маяк қазір солардың құзырында бар. Ал біз үкімет ретінде барлық керекті қаражатты бөлуге тұрсамыз. Өткен бірінші шілдеде заң қабылданды, жаңа правила құрамыз. Сол үшін бүкіл жұмыстарды министрлік құзыретіне алып, бақылауға аламыз. Айта кетейік, бұл кездесуден соң вице-министр әр ауыл мен аудан қаланың коммуналдық мәселесін жинап келген тұрғындарды жеке-жеке қабылдады. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрболатұлы, Маңғыстау облысы, Алматы телеарнасы.